Саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5-ке төмендету керек. Бүгін 7-ші шақырылымдағы парламенттің бірінші сессиясын ашқан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Бұл өзгеріс елдегі саяси бәсекенің дамуына септігін тигізеді. Мемлекеттік саясатты жүргізу үшін халықтың пікірін неғұрлым көбірек қамтып, ескеріп отыруға мүмкіндік береді. Осындай шешімді қабылдаған уақыт келді, өйткені аталған норма заң жүзінде тіркелген партияларды алдағы сайлауларға қатысуға ынталандырады, деді президент. Тағы бір маңызды қадам – ауыл әкімдерін сайлау. Биыл жекелеген ауылдық округтерде сайлау өтеді. Жергілікті өзін-өзі басқару жүйесін ең төменнен бастап нығайту қажет. Бұл өте маңызды мәселе. Сондықтан мемлекет басшысы алдағы уақытта ауыл әкімдерін сайлағаннан кейін аудан әкімдері сайланатынын атап өтті. Кейбір партиялардың мәжіліс пен мәслихаттарға өтуіне сәл ғана дауыс жетпей қалды. Олардың әрқайсысында белгілі бір саланы жетік меңгерген білімді, білікті азаматтарды бар. Осындай партиялардың өкілдері парламентке өтсе, ондағы пікір таласты қыздыра түсер еді, ортақ жұмысқа тиімді болар еді. Олар заң шығару жұмысының сапасын арттыруға да сүбелі үлес қосары анық. Сондықтан саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5%-ға төмендетуіміз керек. Осындай шешімді қабылдайтын уақыт келді. Өйткені аталған норма заң жүзінде тіркелген партияларды алдағы сайлауларға қатысуға ынталандырады.